Саламатсыз ба? Ой, саламатсыз. Winston X-Style серый бар ма? Winston X-Style серый бар, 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 бар. Бере саласыз ба біреуін? 18 бар ма сенде? 18 бар, иә. Удостоверение үйде қалып кетті. Жоқ, удостоверение көрсет маған, алып келіп, сосын беремін. Ой, аға, бір балам бар менің, қайдағы 18. Балаңды алып келіп көрсет оны, сол кезде беремін онда. Ой, аға, енді фотосы бірдеңесі бола ма? Жоқ, жоқ, оригинал көрсетесің. Оригинал балаңды или фотоңды алып, вообще бере алмаймын. Просто жас көрінемін просто. Маған бәрібір, бере алмаймын мен, қандай көрінсең де. Е, таяқ ұстап келмейсің, шалдар ұқсап бет. Бере алмаймын. Аға, бере салыңызшы. Ой, бере алмаймын деймін. Кет, құр бар, шығып бар ана жақтан. Охрана шақырмын. Кет, шығып бар. 22-дегі Ей, адам. Похуй маған, кет бар, шығып алмаймын, бар, кет бар. Е, е, родной, еще бүгін білесің ба, құрбан айт қой. Қош. Е, кәдімгі мал алып, бір дерзкий құрбан шалу керек еді ғой. Е, мына заманда малды қайдан табасың? Қымбат қой қазір, мал табу өте қиын. Мал ма? Мал, е? Оңай ғой мал табу. Е. Е, мал. Құрметті Қазақстан. Сәттің үйі ма? 98-дегі. Иә, тура сол алдына өтіп. Пахан звондап отыр, родной. Мен не бүлдірдім? Родной, машина соққан жоқпын. Кеше қыздармен жүрген Жоқ, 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 білген жоқ. Кальян шеккеніңді көріп қойды. Жоқ. Ішкеніңді білді ғой кеше. Айттым ғой, балдар жүртпе дедім. Көрген жоқ. Батяң өз. Бә, түсіндіріп айтасың ғой. Алло? Папа, а, мама, сіз ба? Бәсе, папам қалай звондап қалды деп қой. Медет уайымдап кетті мына жақта. Қалай сообщение? Иә, иә, нормально, нормально. Батя звондады ма деп шошып кеттім ғой, қуамын мен. Айдана, майларын жинап отырса, біз жаққа ағып келіп жатыр ғой. Айдананікі емес қой. Кімдікі ол? Кешке ана садақаға апаратын. Сабақ оқымайтын болып шештім, тастаймын бәрін. Одан да Токио олимпиадасына дайындалып, бокстан өзімді, өнерімді көрсетіп, сол жақта жұлдыз болып телевизорден шығамын. Андай қатыспай ақ қой сен. Неге? По-любому телевизорден көрсетпейді қазір. Қойшы. Мадина, ben seni severim. Не ол? Ручка бар ма деген сөз ғой андай. Ағай, ben seni сүйерім. Ей, не айтып отырсың? Біреу ағай. Мен сені жақсы көремін деген сөз ғой. Ағай, ben seni сүйерім. Ағай, туалетке барып келсем болады ма? Барып кел. Жай ма, ол? Жай емес екен ағай. Егер ағай тарихқа сүйеніп айтатын болсақ, Родной, тарихқа сүйенбей ақ қойшы, ол ескіріп өзі құлайын деп тұр.